Ақтөбедегі әскери комиссариат қызметкері Арман Сұрағановтың жұмыс орнынан жоғалып кетіп, 6 айдан соң табылғанын бұған дейін айтқан едік. Қазір осы іске қатысты жаңа мәліметтер белгілі болып жатыр. Оның жұбайы журналистерге оқиғаның бұрын беймәлім болған тұстарын айтып берді. Қарагөз Арғынбаеваның айтуынша, күзетте тұрған Арманға 3 адам келіп жабылып ұрған. Одан соң көліктің жүрісалғышына салып алып кеткен. Содан белгісіз бір жердегі гаражға апарып байлап тастаған. Арман тапсырыс берушінің есімі Егор екенін ғана біледі. Бірде сол аты аталған адамның баласы әкесінің жол апатынан өлгенін айтып, мұны кінәлап ұрған. Осы оқиғадан 40 күн өткен соң ғана Арманның бір қолы мен бір аяғын шынжырдан босатқан. Кейін оны Хромтау тас жолына келіп тастап кеткен. Отбасы мүшелері Арман біреулерге көп мөлшерде қарыз болып қалды деген болжамға сенбейді. Олар бұл іске құқық қорғаушылардың өздерінің қатысы бар болуы мүмкін деп отыр. Әңгімелердің арасында жаңағы үш жігіттің араларында сөйлесіп жатқанда жаңағыдай уже 8 сағат болып қалды, міне енді Қостанайға келіп қалады, жақындап қалдық деген әңгімелерді естіген. Жалпы өзі қай жерге апарып, қай жерде болған өзі білмейді мысалы. Содан өзінің сөзі бойынша жаңағыдай кішкентай цементный гаражда ұстаған екен қамауда. Байлаулы цеппен аяқты, қолды бәрін байлаған, ұрған, соққан. Үшін білгендерін істеген қорлаған. Соған қарағанда олар уверен тастап кеткеніне қарағанда мен ойлаймын, арыларында бір-екі милиция бар деп ойлаймын.